Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен шоколад қосылған печенье дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Қамырын дайындау үшін бізге алдымен ұн, қант, жұмыртқа, ерітілген маргарин және ұсақтап туралған шоколад керек. Алдымен ыдысымызға ерітілген маргаринді құямыз. Оның үстіне қантымызды саламыз. Және де жарты шай қасық тұз салып, венчикпен араластырамыз. Венчик болмаған жағдайда шанышқымен араластыруға болады. Енді осының үстіне жұмыртқамызды салып, тағы да араластырамыз. Одан кейін електен өткізілген ұнымызды салып, тағы да барлығын жақсылап араластырамыз. Мінекей бізде осындай қамыр дайын болды. Енді осы қамырымыздың үстіне ұсақтап туралған шоколадымызды салып, тағы да араластырамыз. Бізде қамыр мен шоколад екеуі бірігуі керек. Мінекей бізде осындай қамыр дайын болды. Дайын болған қамырымызды кондитерский мешокқа немесе целлофанға салып, ұш жағын кесіп, табамызға сығатын боламыз. Видеода көрсетілгендей екі қолдарыңызбен қысып сығамыз. Барлығын сығып болғаннан кейін қамырымыздың үстінен саусақтарыңызбен осылай басып шықсаңыздар болады. Қызып тұрған пеште 180 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Мінекей бізде осындай печенье дайын болды. Дәмі өте керемет. Сіздер де пісіріп көріңіздер.